Саламатсыңдар ма оқушылар. Бүгін бізде информатика сабағы 6 сыныпта. Сабақтың тақырыбы авторлық құқық плагиат ұғымдары. Сабақтың мақсаты авторлық құқық плагиат ұғымдарын түсіндіру. Ойлан, авторлық құқық дегеніміз не? Плагиат ұғымын қалай түсінесің? Авторлық құқық, плагиат, сілтеме ұғымдары неге қатар келеді? Цифрлық технологиялардың қарқынды дамуы және интернет желісінің тұрақты ұлғаюы пайдаланушылар үшін жаңа мүмкіндіктер ашты. Қазіргі кезде интернетте рұқсатсыз көшірілген фильмдер, компьютер ойындар, музыка және компьютер программаларын тарататын сайттар көп. Бұл әрине осы өнімдерді жасаған авторлардың құқығына тікелей бұзу деген сөз. Авторлық құқық, авторлық құқықпен қорғалған автордың туындыларын қайта шығару немесе басқалардың пайдалануына рұқсат беру құқығы. Авторлық құқықпен қорғалатын туындыларға мыналар жатады: мақалалар, ғылыми еңбектер, компьютерлік программалар, әдеби шығармалар, көркемөнер туындылары, архитектуралық сызбалар, әннің сөзі мен музыкасы, пьесалар және сценарийлер, кинофильм және мультфильмдер, дыбыстық жазбалар, фотосуреттер. Интернетте жарияланған шығармалардың авторлары өз туындыларын жеке пайдаланушылардың қолданғанына қарсы болмайды. Бірақ пайдаланушы өзінің жеке қажеттілігіне қарай суретті көрсетсе, онда авторлық құқықтарын бұзу деп санамайды. Егер пайдаланушы табыс табу мақсатында көшіріп алса, біреудің зияткерлік меншігін рұқсатсыз пайдаланып пайда тапқан болып саналады. Авторлық құқықты қорғау таңбасы. Бірінші суретте. Плагиат басқа бір адамның автордың туындысын немесе оның белгілі бір бөлігін заңсыз меншіктеуі және қолдануы. Плагиат жасамас үшін жұмысты жасау барысында қолданылған туынды авторына сілтеме немесе материал алынған интернет ресурсына сілтеме жасалу керек. Қазақстан заңнамасы бойынша интернет желісінде авторлардың құқығын бұзған үшін жауапқа тартылу көзделген. Авторлық құқықтар және сабақтас құқықтар туралы Қазақстан Республикасының 1996 жылғы 10 маусымдағы заңында авторлық құқықты және сабақтас құқықтарды қорғау көзделген. Есіңде сақта, интернетте алынған деректерді немесе туындыларды пайдаланған кезде, мұнда міндетті түрде оның авторына сілтеме жаса. Егер бұл туындыларды коммерциялық мақсатта, яғни пайда табу үшін қолданатын болсаң, онда автордың келісімін алу керек. Келесі видеоны тамашалаңыз. Барлық туындының авторы болады. Кітаптар, картиналар, музыкалық композициялар. Тіпті жастардағы суреттер де өз ізімен пайда болған жоқ. Оларды біреулер бедерледі. Шыны керек, адамдар авторлыққа әркесінің бөлі бөлі бермейді. Ал ежелгі мұндықтар керісінше туындыларынан бас тартып, оларды құдаймен бір ғауын жасатын бұл болған. Тек сондай жағдайда ғана олардың туындылары мәңгілік атаққа ие болушы еді. Адамзаттың дамуымен өнер туындылары күрделі әрі кемелдене бастады. Көркем сурет, архитектура, әдебиет жауһарлары дүниеге келді. Аталған туындылар бағалы бола бастады, сәтті шыққан туынды авторларының пайда табу мүмкіндігі туды. Дәл осы кезде авторлық құқық деген ұғым маңызға ие болады. Ежелгі Грекия авторлық құқыққа қатты мән берген. Егер бір кітаптың көшірмесін жасау керек болса, онда бұл жұмыспен автордың өзі немесе автордың жіті бақылауымен басқа адамдар айналысқан. Бұл бұрмалаушылықтардың алдын алу үшін жасалған. Сол себепті кітаптардың түпнұсқалары қоғамдық кітапханаларда сақталған. Кітапханаға келіп, көшірменің растығын тексеруге болатын болған. Ежелгі Грекияда плагиат адамның арын таңдайтын қылмыс деп есептелініп, плагиат жасаған адамды қаладан қуып жіберген. Плагиат деп басқа адамның ғылыми және өнер туындыларын, техникалық шешімдерін немесе өнертабыстарын өз атына иемденуді айтады. Плагиатор деп басқа адамның туындысын өзінікі деп көрсететін адам ғана емес, сондай-ақ кейбір фрагменттердің сілтемесін көрсетпей қолдануды айтады. Бұл ғылыми еңбектерге қатысты.
Бүгінгі авторлық құқық кең мағынада қолданылады. Бұл барлық нормалар жазылған белгілі бір заңдар жиынтығы азаматтық қорғау институты. Мұның көмегімен адам өзінің зияткерлігін ешкім қорғай алады. Авторлық құқық туралы заң барлық заңына зерде бар. Авторлық құқықты бұзу қылмыстық жауапкершілікке тартылады. Бұл қарақшылыққа қатысты. Қарақшылар автордың туындысын автордың келісімін көшіріп, оларды заңсыздатып, пайда табумен айналысады. Бұл жағдайда тек қана автор ғана емес, сонымен бірге тұтынушы да зардап шегеді. Себебі жоғары сапалы тұтынғанның орнына олар сапасыз фальсификат алады. Қарақшылықпен құқық қорғау органдары айналысады. Лицензиясы жоқ көшірмелер сатылымнан алынып жойылады. Авторлық құқықты бұзу тек қана өнер емес, сондай ақ технология жасауда да кездеседі. Өздерін қорғау үшін өнертапқыштар авторлықты растайтын патент алады. Автор ол патентті өз еркімен басқа біреуге сатуы мүмкін. Ол жағдайда авторлық зияткерлік меншігін қолдану құқығы сатып алушыға өткен болып саналады. Үлкен корпорациялар ең қызық деген патенттерді бәсекелестерінен бұрын сатып алу үшін кәдімгідей талапқа түседі. Тарихта плагиатқа байланысты бірқатар үлкен оқиғалар болған. Мысалы, ол Диснейдің плагиат жасауға бүйрегі бұрттырған. Танымал мультфильмдегі таймазақ Немо балығының образын ол француз жазушысы Франк Лео Кальстен ұрлаған. Франк тура сондай образды Диснейден бұрын ойлап тауып, оған патент алған болады. Оскар алған режиссер Джеймс Кэмерон белгілі бір деңгейде плагиаттың арқасында қол жеткізген болады. Сұйық металдан жасалған терминатор Кэмеронға дейін ойлап табылған. Оны Уильям Грин Австралияда шыққан, өзінің аса танымал бола қойған Минотавр фильмінде жасаған болады. Автордың әлі толық жазылып бітпеген сценарийін Кэмеронға беруі Гриннің сұры болады. Терминатор кинотеатрлардан көрсетіле бастаған кезде австралиялықтардың ызасына шек болмады. Автор сотта қыздырып көрді, алайда одан ештеңе шықпады. Кезінде өте танымал болған «Ламбада» мелодиясына да қатты біршама деректер бар. «Ламбаданы» ешкім танымайтын бразилиялық композитор ойлап тапқан. Алайда бір күні оны екі кәсіпкер жігіт естіп қалады. Олар әннің жаңа аранжировкасын жасап көпшілікке ұсынады. Әрине, ән танымал болып, зор табыс келе бастаған кезде автор туындының өзінікі екенін соттауға оңайлар деп кәсіпкерлерден ондаған миллион доллар өндіріп алады. Сатылып жатқан композицияда тұтқадағы бірінен кейін бірі қатар қолданылған шешенді мотын қолданылса, плагиат болып саналады. Дәл бүгінгі мағынасында плагиат сөзі 17-ші ғасырда ғана қолданыла бастады. Оған дейін плагиат сөзі еркін адамдың құлдыққа сату құқығын білдіретін сөз болған. Қай заманда болмасын плагиат сөзі жақсы мағына білдірмейді. Тапсырма. Авторлық құқық және плагиат ұғымына мысал келтіріңдер. Және оны дәптерлеріңе жазыңдар. Жер байланыс. Жетістік баспалдағы. Бүгінгі сабақ жайлы өздерің мүлдем түсінбедім, сұрағым бар, түсіндім және жақсы түсіндім деген қайсы баспалдақта тұрғандарыңды айтыңдар. Үйге тапсырма. Интернеттегі туындылардың автордың құқығын бұзбай дұрыс пайдаланудың ережесін анықтаңдар. Авторлық құқықты сақтамаудың қоғамға және жеке адамдарға келетін залалын анықтаңдар. Және оны дәптерлеріңе түсіріңдер. Назар салып тыңдағандарыңыз үшін рахмет.